Қайырлы кеш, құрметті телекөрермендер, Қазақстан Ақтау телеарнасында депутат мінбері хабары. Бұған дейінгі хабарларымыздың барлығында, демек, облыстық мәслихаттың депутаттары өздерінің барлық бағдарламасымен таныстырып, ол қалай орындалып жатқанын айтып, және көрермендердің сұрақтарына жауап берген болатын. Бүгін біздің студиямызға Ақтау қалалық мәслихатының депутаты, Ақтау қалалық мәслихатының хатшысы келіп отыр. Алдымен студия қонағымен таныс болайық. Молдағұлов Марат Николайұлы 1964 жылы 28 желтоқсанда Батыс Қазақстан облысының Орал қаласында дүниеге келген. 1990 жылы Әл-Фараби атындағы Қазақ мемлекеттік университетінің химия факультетін бітірген. 1990-2000 жылдар аралығында Ұлттық ғылымдар академиясы химиялық ғылымдар институтының аға лаборанты, инженері, кіші ғылыми қызметкер, ғылыми қызметкер, аға ғылыми қызметкер. 2002 жылы Lions Jump мұнай өндіруші компаниясының техникалық менеджер жұмысын, сонымен қатар шағын қуатты мұнай өңдеу зауытының құрылысы мен мұнай жинау тасымалдау қызметі. 2002 жылы Ақтау шыны талшықтар зауытының бас технологы, орындаушы директоры және директор қызметтерін атқарған. 2007 жылдан 18 тамызында Маңғыстау облыстық мәслихатының 4-ші шақырылым депутаты болып сайланған. Қазақстан Республикасы президентінің сапа сыйлығының иегері. Маңғыстау облысына 35 жыл төс белгісі және Қазақстан Республикасының ұлттық инженерлік академиясының мақтау қағазымен марапатталған. Өмірлік ұстанымы: қолдан келгенше жақсылық жасау. Құрметті көрермендер, сіздердің естеріңізге сала кетейік, біздің хабарымыз тікелей эфирде жүргізілуде, сондықтан 30-34 50 телефонында хабарласып, бүгінгі студия қонағына өздеріңіздің сұрақтарыңызды қойып, немесе пікірлеріңізді айтуға болады. Хош келдіңіз, құрметті Марат Николайұлы, студиямызға. Ең алғашқы сұрағымыз, жаңа өзіңіздің өмірбаяныңызбен танысып өткенде қарап отырмыз. Сіз ғылыми салада қызмет еттіңіз ұзақ жылдар бойы, химия ғылымдарының кандидаты және өндірістік мекемелерде қызмет атқардыңыз, көптеген мекемелерде басшы болып қызмет жасадыңыз. Сонымен қатар атқарушы органда жұмыс жасадыңыз. Мен білетінім, сіз Ақтау қаласы әкімінің орынбасары болғансыз. Қазіргі кезде өкілетті органда, демек, мәслихатта депутат, әрі Ақтау қалалық мәслихатының хатшысы боласыз. Осы салалардың, осы қызметтердің қайсысы өзіңізге жақын? Қайсысы, мысалы, кейбір адамдар жастайынан айтады ғой, мен осындай боламын деп. Сіз бірнеше салада, тіпті бір-біріне қатты жақындай қоймайтын салаларда қызмет атқарған екенсіз. Енді былайшындағын айтсақ, бұл салалар бір-біріне жақындай қоймайды деп айту ақиқатқа жатпайтын да шығар деп ойлаймын мен. Себебі алғашында жаңадан университет бітіріп, ең алғаш былай қазақшылап айтқанда көзімізді ашқан кезде мына химия ғылымдар институтына шақырылып, ол кезде өзіңізге мәлім, мына жолдау жүйесі бойынша мамандар қызмет істейтін, сол институтқа, яғни химия ғылымдар институтына жас маман болып келіп, сол жерде аға лаборанттық қызметтен жұмыс бастағам. Сол институтта 10 жылдан астам жұмыс істеуге тура келді. Расында келгенде ғылымның өзінің бір үлкен үрдістік жобасы, үрдістік бағыты бар. Мен бір шетінен айтқан кезде кішкене жолым болғыш жігіттердің бірі шығармын деп ойлаймын. Себебі институтқа келген кезде алдымдағы ұстаздарым өте ұлағатты. Осы Қазақстанның ғылымын алдыңғы қатарлы ғылым деңгейіне жеткізген ұстаздар болды. Соның ішінде атап айтатын болсақ, мен үшін әлі күнге дейін ұстазым деп есептеймін Еділ Ерғожаұлы Ерғожин. Бұл кісі химия ғылымдарының докторы, Қазақстан Республикасы ғылым академиясының академигі, бірнеше жылдар бойы Қазақ мемлекеттік ұлттық университетінің ректоры болды, химия ғылымдар институтының директоры болды, Қазақстан ғылым академиясының вице-президенті, және де Қазақстан ғылым министрлігінің вице-министрі болып қызметтер атқарған адам. Осындай кісілерден дәріс алдыңыз? Осындай кісілерден дәріс алдым. Соның ішінде бұл кісілердің көрсеткен үлгілері, өнегелері өмірлік бір бағдар болып отыр десем, жалған айтпайтын шығармын. Одан кейін, жаңа енді өмірбаянда қысқаша айтылмаса да, бірақ мына өндірістік
жолымды мен Павлодар химия заводынан бастағам. 10 жылдай химия ғылымдар институтында жұмыс істеп жүріп, сол жерде аға ғылыми қызметкер деңгейіне жеткеннен кейін Павлодар химия заводына аға инженер қызметіне шақырып, сол жерде 2-3 жылдай қызмет істеуге тура келді. Соның арасында мына мұнай өндіру саласында, мұнай айдау саласында да 1-2 жылдай қызмет істедім. Одан 2003 жылы Маңғыстау облысында ең алғашқы рет арнайы экономикалық аймақта Ақтау әйнек талшықты құбырлар заводы салынатын болып үрдіс басталған кезде осы заводқа технолог ретінде, маман ретінде шақырылғам. Содан мінекей Құдайға шүкір киелі жердің басымызға берген бағы осы киелі жерде мінекей 11-12 жылдың үстінде қызмет істеп, осы жерде бала шағамызды өсіріп жатқан жеріміз бар тәрбиелеп. Әрине әр саланың, әр жұмыстың өзінің бір бағыт-бағдары бар. Бұның ішінде бөліп жарып ғылым жақсы ма, өндіріс жақсы ма, атқарушы қызмет жақсы ма, я болмаса өкілетті қызмет жақсы ма деп айтуға болмайды. Адал еңбек етсең қайғайсы да. Себебі қызметтің қайғайсы да сол барып орындайтын адамға қызмет. Абай атамыздың айтқан ұлы сөзі бар ғой, кетігін тапта барғалан деп. Сен де бір кірпіш дүниеге дейді. Сол сияқты мен де бір кірпіш болған шығармын осы дүниеге. Яғни жаңағы елдің сенімін ақтау үшін қай жерде қызмет істесем де сол қызметімді адал атқаруға ұмтылып жүрмін. Сондықтан оның ғылым саласы, я болмаса жаңа өндіріс саласы, мемлекеттік қызмет саласы бір-бірінен артықшылығы бар, кемшілігі бар деп айтуға болмайды. Рахмет. Енді сіз қала әкімінің орынбасары болып жүрген кезде мына көптеген экономика саласында, әсіресе кәсіпкерлік саласында өзіңіз басшылық етіп қызметтер атқардыңыз. Мына менің білетін мына орталықтағы базардың сол кезде енді көп жағы қоқыс жиналатын, сондай жолға кедергі болатын сондай бір орын болды да, соның мына кішкене шет аудандар, шағын аудандарға шығуына, сондай базарлардың бір қалыпқа келуіне біраз өзіңіздің еңбегіңізді, үлесіңізді қостыңыз. Осы жұмыстар қалай, қиын болды ма сізге? Сіз үшін енді бұл жерге кішкене түсіндіре кету керек. Расында келгенде негізгі мақсат ол базарды жауып, я болмаса көшіріп тастау емес негізгі міндет. Негізгі міндет мына қоғамның дамуына сәйкес, экономиканың, еліміздің дамуына сәйкес өндіріс орындары мен сауда орындарының жаңа инновациялық, яғни мына әлеуметтік жүйенің, цивилизациялық жүйенің деңгейіне жетуі. Біз Қазақстан енді 9 жылдың торабында орналасқан үлкен өркениетті мүддеміз бар мемлекетпіз. Оны елбасы да жылдан жылға айтып жатыр. Жаңағы алғаш қабылданған 2030 бағдарламасы, осы 2 жылдың үстінде қабылданған 2050 бағдарламасы, соның бәрі алдыға жетелейтін бағдарламалар. Біздің ең негізгі міндетіміз, ең негізгі мүддеміз біздің халқымыздың сауда-саттық жасайтын орны, яғни азық түлік сатып алатын орны жоғарғы деңгейді, сапаға жету. Өркениетке сай болу. Өркениетке сай болу. Яғни сауда саттық саласының қазіргі таңда бүкіл дүние жүзінде үш негізгі бағыты мен бағдары болды. Ол бірінші қол жетімді сауда орындары. Яғни есіктің алдындағы дүкенмен сауда орындары. Ол жерде негізінен күнделікті тұрмысқа жарататын заттар алыну керек. Яғни нан, сүт, негізінен бұлай ұзаққа сақтауға келмейтін, бұзылып кетуге мүмкіндігі бар тағамды. Одан кейінгі сауда орны бұл орта деңгейдегі сауда орындары. Біздің халқымызда супермаркет деген ұғым пайда болды осы таңда. Ол тек қана біздің халқымызда емес, бүкіл дүние жүзінің ұғымдарының бірі. Сол супермаркет жүйесінің дамуы. Өзіңізге мәлім, 2009 жылдан бастап осы күнге дейін бүкіл қаламыз бойынша бірнеше сауда жүйелері іске асты. Сол сауда жүйелерінің ішіндегі ең негізгі 10 шақты сегменті пайда болды. Бұл 10 шақты сегмент осы таңда 70-тен астам супермаркет әрбір шағын ауданда өзінің өнімін халыққа ұсынып отыр. Одан кейінгі
деңгейдегі сауда орындары, бұл ірі қоймалық сауда орындары. Ірі қоймалық сауда орындары осы таңда қолға алынып жұмысын істеп жатыр. Әрине, оның ішіндегі ең алғашқы қарлығаштарының бірі деп біздің мына Касфрут компанияда айтуға болады. Бұл жерде біраз біздің азаматтар мына сол сауда жүйесін мен кішкене алға ұмтылдырып, яғни реклама жасап отырмын деп ұғынып қалуы мүмкін, бұнда реклама емес. Сонымен қатар қазіргі таңда мына облыс әкімінің, қала әкімдігінің бағыт-бағдарымен ұйымдастырылып отырған біраз жобалар бар. Соның ішінде Азер Сун жобасын айтуға болады. Тағы да мына ұлттық кәсіпкерлер палатасымен бірге болашақта ұйымдастырылатын дисконттық сауда жүйелерін айтуға болады. Сондықтан бұл үрдіске де біз келе жатырмыз. Ал біздің ең негізгі мақсатымыз сол жүйені қалыптастырып, соның диалектикалық тұғырын бекітіп беру болатын. Енді ол әрине толыққанды шешіп тастадық деп айтуға болмайды, бірақ біз өз тарапымыздан сол кездегі қызмет, қазіргі қызметпен ұштасып жалғасып жатыр, бұл ұштасын табады. Яғни мына үш тармақтық жүйе, майда сауда, орта сауда, ірі сауда жүйелері, бұл біздің халыққа алып келеді. Түбінде келгенде ең негізгі мүддесі де, ең негізгі мақсаты да халыққа, халықтың қол жетімділігін қамтамасыз ету. Конкуренциялық жүйені қамтамасыз етіп, бағаның тұрақтылығын қалыптастыру. Яғни қоғамдағы әлеуметтік экономиканың дамуын жетілдіру, соны қалыптастыру. Осы жүйеде жұмыстар атқарылып жатыр. Бұның бәрі айналып келгенде экономикамыздың бір қалыпқа келуіне өзіндік себепші болады. Әрине. Енді мына біз білеміз, өзіңіз облыстық мәслихат депутаты болдыңыз кезінде, қазір қалалық мәслихатта депутаттық қызмет атқарып жатырсыз, қалалық мәслихаттың хатшысысыз. Осы сіз осы екі деңгейді көрдіңіз. Осының қайсы күрделілеу, қайсы қиындау, немесе қай бағытта жұмыс жасаған депутат үшін, депутат ретінде оңтайлылау? Облыстық деңгей мен қалалық деңгейдің өзінің бір ерекшеліктері бар жұмыс бағытында. Дегенмен қарап отырсаңыз, облыстық деңгей болғанмен сіз қазір облыс орталығының, Ақтау қаласы қалалық мәслихатының депутаты. Бұнда облыс орталығы, я болмаса басқа аудан қалады бөліп алуға болмайды. Себебі әр елді мекеннің, әр жердің, әр ауданның, әр қаланың өзінің бір мүмкін бір шетінен айтқанда ерекшеліктері болуы да мүмкін. Бірақ жалпы жүйесі, яғни принциптік тұрғысы былай жалпылама біздің Қазақстан бойынша бірдей. Бізде Қазақстанда аудандық қалалық мәслихаттар бар, өздеріңізге мәлім. Сонымен қатар облыстық мәслихаттар бар, және де біздің заң шығарушы мәжіліс пен сенат бар. Бұлардың әр қайсысының өзінің заңмен белгіленген бағдарлары бар. Сондықтан облыстық мәслихаттың негізгі қызметі облыс деңгейінде, яғни бүкіл мына біздің осы таңдағы 600 мыңнан астам халқымыздың бүкіл Маңғыстау облысының аймағындағы жұмыстардың бәрін бір түйінге алып келу. Әрине, біз қалалық мәслихаттың депутаттары кейбір кезде облыстық мәслихаттың депутаттарына сауалдарымызды қойып, өзіміздің сайлаушыларымыздың өтініштерін білгізіп, жаңа ғана көпшіктің шетін өзімізге қарай тартып жүретінде жағдайларымыз бар шығар. Бірақ облыстық мәслихаттың депутаттары осы әрбір ауданға, әрбір қалаға тиесілі өзінің үлесін бөліп, соны ортақ мүдделетінде сақтау жүйесі. Ал біздің қаланың мәслихатының депутаттары, яғни 17 депутат болса, 17 депутат жаңағы 17 округтің мұраты мен мүддесін бір түйінге алып келіп, жалпы қаланың деңгейін көтеру, соны дамыту. Рахмет. Енді құрметті Марат Николайұлы, біздің алғашқы студияға қоңырау шалған көрерменіміз бар екен. Сауалын тыңдайық. Саламатсыз ба? Жаңаөзен қаласынан соғып тұр. Саламатсыз ба? Алло, саламатсыз ба? Біз Жаңаөзен қаласынан соғып тұрмын. Бізде жұмыс жоқ Жаңаөзен қаласында. Мен Өзбекстан Республикасынан 2007 жылы көшіп келгеннен бері жұмыс таба алмаймын.
Басқа барсақ бізге орын бермейді, жергілікті жер болсақ та сауатсыздық істейді деп. Үш балам бар, жалғыз басты анамын. Еш жерде жұмыс жоқ. Әкімнің алдына 10 рет кірдім, оның қасындағы адамдарға да кіріп атырмын. Енді соны жолдарын шешудің қандай нелері бар? Не болмаса өз күнімізді өзіміз көретіндей бір жер учаскесі болса да, не базардан бір метр орын болса да берілсе, біз өз баламызды өзіміз бағар едік. Мамандығыңыз бар ма, қандай? Мамандығым мен салық және бухгалтермін. Бірақтағым 29 жастан өтіп кеттіңіз сіз деп мені жұмысқа алмайды. Жұмыссыздық бөлімінен қоғамдық жұмысқа жіберіп отыр. Мен сонда 2011-ден бастап істеп отырмын. Айлығым 34 мың. Ал кредит алып едім Каспи банктен. Менің банкоматымды жауып тастады. Айлықты ала алмаймын. Рахмет. Сұрағыңызға рахмет. Енді Марат Николайұлы, бұл жерде әрине сіз Ақтау қалалық мәслихатының депутатысыз ғой, бірақ азамат ретінде өзіңізге қандай кеңес бересіз деп қоңырау шалып жатыр деп ойлаймын. Әрине, бұл қарындасымыз өте орынды сұрақтардың бірін қойып отыр. Қазіргі таңда біздің халықтың көкейінде жүрген ең негізгі мәселе мына жастардың, мамандардың жұмыс орындарына орналасуы, сол жұмыс орындарында қызметтерін істеп, өздерінің бала-шағасын асырау ең негізгі мүдделердің бірі. Өздеріңізге мәлім, мына бізде республика бойынша бағдарлама қабылданған 2020 жылға дейін. Сонымен қатар бұл қарындасымыз өз айтып отыр, мен мына базардағы саудаға да шығып қызмет істесем болады, я болмаса жаңағы өзінің мамандығы бойынша да жұмыс істеуге мүмкіндіктерім бар деп. Бұл жерде мен келіп беретін екі бағыттағы кеңесім бар. Бірінші бағыттағы кеңес, мына бізде жаңа өзен қаласында да, Ақтау қаласында да, облыстық деңгейде де жұмыс беру жәрменкелері жүріп жатады. Осы жәрменкелерге қатысқаны дұрыс болады ғой деп ойлаймын. Бір шеті, я болмаса екінші шеті, өзімнің кәсібімді ашып, өзім қызметімді істеп алып кетем десе, мына бізде кәсіп ашып жұмыс істеймін деген азаматтарға Қазақстанның даму қоры арқылы екі күндік оқу жүйесін ұйымдастырған даму мекемесі бар. Дамудың жаңа өзінде де филиалы орналасқан, соған хабарласып, өзі қандай кәсіпке мүмкіншілігі бар, қандай кәсіпке ыңғайлығы бар, осы бойынша да жұмысын алып кетуіне болады. Расында кегенде осы таңда бухгалтерлерге, жақсы маман бухгалтерлерге жұмыс табылмайды деген, енді бұл сұраныс бар дейсіз. Сұраныс бар. Бұл тек қана жаңа кәсіп орындардан емес, сонымен қатар өзінің жеке кәсібін ашып кетуіне де мүмкіндіктер бар. Сондықтан мен беретін кеңесім жаңа жәрменкелерге қатысу, әлеуметтік қамсыздандыру орталығына хабарласып, я болмаса жаңағы даму қоры арқылы өзінің кәсібін ашып жұмыс істеп кету. Иә, бұл жерде енді мен ойлап отырмын, жаңа айтып отыр ғой, үш балам бар деген сияқты, содан кейін енді ол үшін жүгіретін адам жоқ, балаға да қарайтын адам керек. Сондықтан мүмкін егер де Жаңаөзен қалалық мәслихатының депутаттарына хабарласса, бір бағдар беріп жіберсе, соған тіпті жаңағы ақылмен, сөзбен, кеңеспен көмектесіп жіберсе де мүмкіндіктері бар ғой. Әрине, Жаңаөзен қаласының мәслихатының жұмысы елдің бәрінің көзіне аян. Олар жақсы бір жұмыс істеп жатқан өлкенің бірі. Ол жерде енді Жаңаөзен қаласының мәслихатының хатшысы Сахи ағамыздың қабылдауында болып, сол кісінің ақыл кеңесін сұрап жатса, ол да бір бағыт бағдар беретін шара болатын шығар деп ойлаймыз. Рахмет. Енді Ақтау қаласынан 27-ші шағын ауданынан бір көрерменіміз қоңырау шалған екен студияға. Саламатсыздар ма? Саламатсыз ба? Бізде мынандай бір сұрақ нетіп тұр, қиын болмаса сізден бір соған түсініп алғымыз келеді. 27-ші шағын ауданының тұрғынымын. Бізде қасымыз қаптауымызда Әбди магазин бар, Шат магазин бар, сосын алдымызда Алько лидердегі магазиндер бар. Мына Алько магазинінің мусорный контейнерлер шарбағының сыртында тұрады, 4 контейнер бар, 2 магазиндікі, біреуінікі үшеу, біреуінікі біреу.
Сол мусорный контейнер мусорды алат, онда сол кешке қарай, бірақ сол екінің арасында толып қалған жағдай деді, мусорный контейнер постоянно өртейді. А уже өрт, сыртында стенаның өртенген нелері тұр уже. Өзі бірінші рет барып ескерттік, алдымызда мусор алады. Ана шат дейтін шашлык бөлгені жасайды, балкон терезін ашамыз барлығымыз, үйдің ішінде иіс. Ана өрттің иісі, тамақтың иісі. Кешкі жағдайда демалыс воскресенье күндері сондай болады. Ал сосын алдымызда сырада садик, садиктің қаптарында шарбақ тағы да мусорный контейнер, сонымен екі мусорныйдың ортасында отырмыз өзі, 32-ші дом. Рахмет, сұрағыңыз. Бұл сұрағыңыз өте орынды сұрақ. Біз бұл сұраққа қазір аяқ астынан жауап беріп, осы жерден мәселені шешіп тастаймын деп мен айтпаймын. Мына 27-ші шағын ауданның мәселесі бойынша қазір өзіме түртіп алып отырмын осы жерде. Бұл әрбір сауда орны, сауда мекемесі келісім шарт арқылы, яғни жаңағы өзінің қоқысын шығаруға міндетті. Келісім шарт арқылы. Мекемемен белгіленген мекемемен. Ол келісім шарт бойынша жұмыс істейтін мекеменің жұмысы адал істелмейтін болса, яғни өзінің келісім шарттағы міндетін толыққанды орындамайтын болса, бұған шара қолдану керек. Біз өз тарапымыздан айтарым, қазір мен мінекей түртіп алып отырмын осы жерде сұрағыңызды. Осыны қадағалап, тексеріп, жақын арада, яғни жаңағы қоқыстарын өртемеуге шара қолданамыз. Рахмет. Бұл енді белгілі бір жауапты мекемелер бар. Иә, белгілі жауапты мекемелер. Әрине. Ол өзі орындамаса, оған да шара қолданатын мекемелер бар ғой. Иә, әрине. Рахмет. Ал енді құрметті Марат Николайұлы, қазіргі кезде міне тұрғындарда әртүрлі проблемалық мәселелерді көтеріп жатыр. Қазіргі кезде қалалық мәслихаттың алдында тұрған ең өзекті мәселелер қала бойынша қандай? Бірінші орында тұрған. Біздің қаланың халқының біраз бөлігі бізге хабарласады. Әрбір депутаттың жеке қабылдауы бар. Сонымен қатар Нұр Отан фракциясы арқылы, яғни Ақтау қалалық Нұр Отан партиясының филиалының бірге ұйымдасып, депутаттармен бірге қабылдау күндері де белгіленген. Оның бәрі ақпарат құралдарында белгілі. Я болмаса біздің мына сайтқа кіріп, я болмаса әкімшіліктің сайтына кіріп, сол жерден қай күні қай депутаттың қабылдайтын түртіп алуына толыққанда мүмкіндіктер бар. Халқымыз осыны пайдаланып, бізбен жиі жолығып тұрады. Бұл жерде халықтың осы таңда көтеретін негізгі үш мәселесі бар. Ең өзекті, ең күрделі. Оның ішіндегі ең өзекті мәселелердің бірі, мына жастарды жұмыспен қамтамасыз ету мәселесі. Бірінші тұрған мәселе. Екінші тұрған мәселе. Бұл жастардың тұрғын үй мәселесі. Содан кейінгі үшінші мәселе. Қаланың айналасында қызмет істейтін біраз мекемелерінің өздерінің жұмыстарын орынды, адал атқаруында. Жаңағана қарындасымыз сұрақ қойып отыр ғой, мына мусорын түгел шығармайды, сол жерден жаңағана өртеп біздің балаларымыздың денсаулығына, біздің тұрғын үйіміздің, яғни кондоминиум мүшелерінің жеке мүлкіне зиян келтіріп жатыр деген. Осы мәселелер. Бұл жерде айта кететін, мына жұмыспен қамтамасыз ету мәселесі бойынша облыстық деңгейде де, қала деңгейде де жұмыспен қамтамасыз ету 2020 бағдарламасы бойынша жұмыс атқарылып жатыр. Яғни қайта даярлау мәселелері, әлеуметтік жұмыспен қамтамасыз ету, тұрақты жұмыспен қамтамасыз ету, жастарды жұмыс практикасымен қамтамасыз ету дейтін мәселелер қолға алынып жатыр. Бұл мәселелерді тек қана Ақтау қаласының деңгейінде емес, Маңғыстау облысының деңгейінде емес, бүкіл республикалық деңгейде шешуге атсалысып жатырмыз. Мына индустриялық инновациялық үдемелі бағдарламаның өзінің де ең негізгі міндеті, ең негізгі мұраты осы халықты жұмыспен қамтамасыз ету. Ол бір шеті. Сонымен қатар өкіметтің жаңағы даму қоры арқылы жүргізіп жатқан бағдарламалары, мына ұлттық кәсіпкерлік палата арқылы жүргізіп жатқан бағдарламаларды осы халықты жұмыспен қамтамасыз ету бағыты.
Бұл бірінші айтатын мәселе. Екінші айтатын мәселе мына тұрғын үймен қамтамасыз ету. Құрметті Марат Николайұлы, осы тұрғын үйде кішкене сәл үзіліс жасайық, себебі мына тікелей эфирде көрерменді де күттіріп қойған ыңғайсыз болар. Бір сұрақ қабылдап жіберейік, содан кейін жаңағы проблемалық мәселелерді әрі қарай жалғастыратын боламыз. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Менің қояйын деген депутат мырза осы мына бір сұрақ. Енді қаланың осы Ақтау қаласында тұрамыз, көптен бері тұрамыз. Ақтау қаласының әдемі болғаны біз бәріміз де жақсы көреміз. Бірақ та мына қаланың ішінде салынған магазин көп. Ол магазиндердің бәріне қайыр болса, қаланың ішінде сол жерден салынған, бірақ та тамақ таситын магазин, жол машинелерінің барлығы сол магазинге жолмен барып жатқан жоқ, қалай болса тротуар болсын, басқа жер болсын, кесіп өтіп бәрін сол магазиннің бәрін аралап жүріп жатыр. Ал жаңбыр жауып басталса, жердің бәрін, асфальттың бәрін басып қалады, балдарымыз ойлайды, соларды бір ретке келтіруге болар ма екен дейтін сұрақ. Иә, өте түсінікті ғой, сұрақ. Иә, өте орынды сауал қойылып жатыр. Біздің қаланың айналасында халық өзі де көріп жатқан шығар. Мына екінші шағын аудан, үшінші шағын аудан, төртінші шағын аудан, сонымен қатар қазір бесінші шағын ауданда, мына алтыншы шағын ауданда қазіргі таңда мына су тарту жүйелері, жылу тарту жүйелері, сонымен қатар кәріз жүйелері салынып, солар жаңғырып, жаңаланып жатыр. Яғни бірінші деңгейде сол жүйелерді жаңғыртып, екінші деңгейде сол жүйелер жаңғырғаннан кейін мына жол тораптарын дұрыстап, сол жол тораптарын дұрыстағаннан кейін жаңа кеңейтіліп, мына көліктер өзі мына азаматтың қойған сұрағы бойынша жаңағы балалар ойнайтын алаңына шығып кетпеуін, көгалдандырған алаңдарға шығып кетпеуін қамтамасыз ету. Бұл мәселені әкімшілік тұрғысынан да қарап жатыр. Өздеріңізге мәлім, әрбір шағын ауданның егжей-тегжейлік жоспарлары бар. Сол егжей-тегжейлік жоспарлар бойынша бұның бәрі белгіленген. Әрине, көп жағдайда өздеріңізде көріп те жататын бар келеңсіз жағдайлар болады. Мысалы, жаңадан салынған жолды бір құбыр өткізу үшін оны қайта қазып тастап, келесі жолы соны қайтадан төмен түсіріп, жаңа көтеріп, тағы да сондай бір келеңсіз жағдайларға ие болып қалатын мысалдарымыз бар. Осылар қайталанбас үшін мына әкімшілік тарапынан да сол қаланың айналасында жұмыс істеп жүрген мамандардың да арасында осындай ұйғарымдар қабылданып жатқан жерлері бар. Менің ойымша ең алдымен мына біз энергетикалық жүйенің бәрін қалпына келтіріп алуымыз керек. Бірінші мақсатта, яғни жаңғыртып, модернизация. Екінші рет оны қайтадан қазбалап, оны қайтадан бұзып жармайтындай болып. Бұл мүдде орындалғаннан кейін барып, жаңаға кеңейтілетін жол жүйелерін қалыптастыруымыз керек. Сонда барып, жаңаға сауда орындарына өздерінің бағыт-бағдарымен жүріп барады. Әр нәрсенің орны болады. Әр нәрсенің орны бар. Әрине, бұл бір шетінен қарағанда былай тікелей қарап тұрғанда мен мына жерде бір болашақта болатын шаруаны айтып жатқан сияқты, сондай бір әңгіме көтеріп жатқан сияқты болып қалуым да мүмкін. Бірақ сонысына қарамастан мына халықтың қол жетілімділік мәселесін қамтамасыз етеміз деп тұрған кезде мына жаңа басында ең алғашында айтып кеттім ғой, майда есік алдында қол жетімді сауда саттық жүйесі қалыптасты деп. Сол қалыптасқан жүйені ары қарай дамытып қамтамасыз ету мәселелері. Бұның бәрін бір күнде шешіп тастау мүмкін ба, мүмкін емес па деген сұрақтар қойылды. Әрине, бұның бәрін бір күнде шешіп тастау мүмкін емес. Бірақ біз өз тарапымыздан бұны да түйіп алып, соны да орындату мәселелерін қолға алып жатқан жағдайларымыз бар. Мысалы, сіз айтып отқаныңыз дұрыс, қойылған сұрақ. Мысалы, әрбір шағын ауданның ішінде үлкенді кішілі дүкендер болады. Сол дүкендерге көліктер барып, өзінің баратын жолымен емес, қалай болса солай барады деген. Бұл енді айналып келгенде біріншіден әр адамның өзінің мәдениеті, тәртібі солай емес пе? Әр адамның өзінің мәдениеті, тәртібі болғанда бұнда Қазақстан Республикасының заңдарының сақталу нормативтерінде бақылаған өте орынды болады ғой деп ойлаймын. Өздеріңізге мәлім, біздің елбасы
мүлдем төзбеушілік қағидасын жариялады. Яғни көлік жүргізуші бардурды сындырмау керек, көлік жүргізуші ағашты баспау керек, көршісінің терезесінің түбіне мәшинесін қойып, оны қыздырып түтінімен оны жаңа терезесін жаппайтындай мәселеге жеткізбеу керек. Бұның бәрі тәрбиелік мәні бар жұмыстар бір шетінен. Ал екінші шетінен оны қамтамасыз ету үшін жаңағы көлік қоятын жерлерді кеңейтілген жұм болады ғой. Яғни кіретін, шығатын жолдарды жасау керек, қалпына келтіру керек. Әрине, бұнда біраз азаматтар осы жолыққан кезде әңгімелерінде айтады, осы 70-ші жылдары, 80-ші жылдары көліктер, 90-ші жылдардың бас кезінде көліктер есіктің алдында тұрмаушы еді. Кептеліс болмаушы еді деп. Енді ол кездегі көліктің саны мен қазіргі көліктің санын салыстыруға болмайды ғой. Бұл қоғамның дамуы. Біз егер азаматтардың мүмкіндігі бар болатын болса, олардың әлеуметтік даму деңгейі жоғарылаған сайын көлік алма деп айтуға қақымыз жоқ қой. Бірақ соның көлігін қоятын жерді, соның көлігін жүретін жерді қамтамасыз етіп беру ол мемлекеттің міндеті. Осы міндетті жаңағы атқаруға атсалсамыз, соған жұмыстанамыз деген әңгімен айтып келіп тұрмын. Иә, сіздер соған ықпал етесіздер ғой, депутат ретінде. Иә, ықпал етеміз деген. Енді Марат Николайұлы, жаңа біз алдындағы сауалды аяқтаған жоқпыз, орта жолда телефонға қоңырау қабылдадық. Сіз жастарды тұрғын үймен қамтамасыз етуге. Иә, жастарды тұрғын үймен қамтамасыз ету бағдарламасы. Бұл бағдарлама 3 деңгейде өтіп жатқан бағдарлама, өзіңізге мәлім, ең бірінші бұл бағдарлама 2005-2008 жылдары жүрген. Біздің қаланың айналасында сол жылдары 150-ге жуық пәтерлер салынып, жас семьялар, жас отбасылар өздерінің тұрмыстық жағдайларын дұрыстады. Екінші деңгей 2008 жыл мен 2010 жылдың арасында жүрген бағдарлама. Бұнда да мына 30-шы шағын ауданда 2-3 үй салынып, сол жерде жас семьялар қоныстанды. 2013 жылдың аяғы мен 2014 жылдың басында мына кеден орталығының маңында, яғни сарбазардың ар жағында, бұл қарапайым тілмен айтқанда сарбазардың ар жағында бірнеше үй салынып, сол жерде 300-ге жуық жас отбасылар үй алып, қазір тұрмыстық жағдайларын былай түзеген жағдайлар бар. Тура осы бағдарлама осы таңда да жүріп жатыр. Қазір комиссия жүріп, бұйыртса осы жаңа жылға дейін тағы да біраз жас отбасылары тұрғын үйлерге ие болады ғой деген ойымыз бар. Бұл бағдарлама 2020 жылға дейін бағытталған бағдарлама. Қала айналасында жас семьяларға, жас отбасыларына үйлер салынады. Әрине, біраз жастардың арасында кейбір жансақтау ұғымдар пайда болуы мүмкін. Жас семьяға жас отбасына үй береді деп жатыр ғой мына депутат мырзалар. Сол үйлеріміз қайда деген. Бұл жерде елдің бәрін жаңағыдай бір күнде қамтамасыз ете саламыз деген тағы да ол жансақ сөз болады. Бұл бағдарламаның өзінің принциптік жүйесі бар. Яғни жас отбасы 2 жылдан астам некеде тұру керек. Олардың бірінші баласына 20 балл, екінші баласына 30 балл ұпай сандары жиналу керек. Олардың жаңа ұпай сандары бойынша кімнің ұпайы көп болатын болса, сол бірінші қатарда, сосын ұпайлары төмендері екінші қатарда алу керек дейтін сондай принциптік жүйесі бар. Сол жүйесі бойынша Ақтау қаласы әкімшілігінің жанындағы құрылған комиссия өзінің жұмысын істеп жатыр. Бұл комиссияның жұмысын қадағалайтын, бақылау жасайтын орган бар ма? Әрине, біздің Қазақстан Республикасында қадағалайтын бақылаушы органдар бар екенін бәріңізге мәлім. Соның ішінде заңдардың сақталуын ең негізгі қадағалаушы орган бұл прокуратура. Ал соның ішінде соған прокуратураның бақылауына дейінгі жұмыстардың, заңдардың сақталуын қамтамасыз етіп, соның арасында болып жұмыс істейтін біздің депутаттық корпустың мүшелері бар, яғни депутаттарымыз бар комиссияның құрамында. Сонымен қатар ақпараттық құралдардың
мүшелері мен мамандары да бар. Яғни жариялылықты қамтамасыз ететінде жолы бар. Бұл біз не құрылым жариялылықты көбірек қамтамасыз ететін болсақ, соғырылым ол адал да ақиқатта шешілет деген. Рахмет. Ойдамыз. Құрметті Марат Николайұлы, енді біздің хабарымыздың уақыты да аяқталуға жақындап келе жатыр. Бірақ дегенмен тағы да бір көрерменіміздің сауалын тыңдайық. Саламатсыз ба? Алло. Тыңдап тұрмыз. Ассаламу алейкум. Менің бір сұрағым бар еді. Мен шетел компаниясында жұмыс жасаймын, бірақ өзім Қазақстан Республикасының азаматымын. Жоғарғы білімім бар, 8 жыл жұмыс жасаймын бөрене саласында. 2 жұмыс жасаймын, бір ай жасап, бір ай демаламын. Екінші жұмысқа демалмаймын, екінші жұмысқа жұмыс жасаймын. Айлығым аз. Мен осы Қазақстанның Қазмайға сияқты, Маңғыстауға сияқты жұмысына кіргім келеді. Соны қалай кіруге болады, қай жерге баруыма болады? Мен Каспий бөлімі деген мекеме ашылды, сонда бардым, мені жұмысқа алған жоқ. Себебі ол жақта барлығы басықтың балалары деді. Маған инженердің өзі айтты, начальник цехы. Рахмет. Енді мүмкіндігінше қысқа нұсқа жауап берсеңіз, бұл көп деген адамдардың айтып жүрген сауалдарының бірі. Енді жаңа ғана тамыр танысын алады, бастықтың баласын алады дегенге мен өзім онша көп былай илана береді, сене береді. Бірақ кез келген мекемеде сондай сөз айтатын, әңгіме айтатын адамдар табылады. Әңгіме айтатын бар, бұл дастарханның басында айтылатын әңгімелер ғой негізінен. Жақсы маман қай жерге де керек. Жақсы маман қай жерге де керек. Әрине, бұл жұмысты бастаған кезде бастапқы деңгейде мүмкін жалақы кішкене төмендеу болуы мүмкін, бірақ өзінің қызметін адал істеген, соны үйренем деп, деңгейімді көтерем деп ұмтылатын адамдар соған жетеді ғой, ұмтылады ғой деген ойым бар. Оның мысалын алыс қалып барудың керегі жоқ. Мен өзімді кезінде лаборанттық жұмыстан бастағам, 90 рубльдік айлықпен. Одан кейін енді бір ғылыми мекеменің аға қызметкеріне дейін, ал екінші мекеменің жаңағана заводтың директорына дейін. Дегенмен, Марат Николайұлы, мен ойлап отырым, бұл кісіге өзі енді екі жұмыста қатар жасап жүрсе, демек қолынан іс келетін, жұмыстан қорықпайтын адам сияқты кез келген жұмыстан. Сондықтан мүмкіндігінше жаңағындай мекемелерге өзінің түйіндемесін, резюмесін резюмесін түйіндемелерін жолдауына толыққанда мүмкіндігі бар. Әрине, біз өз тарапымыздан да қолдау көрсете аламыз. Егер бұл азамат біздің қабылдауымызға келсе, мен өзімнің жеке қабылдауым әрбір сейсенбі күні сағат 5-те басталады. Қалалық мәслихатқа хабарласып, есігіміз ашық. Келіп жаңа түйіндемесін көрсетсе, біз қолдау хат жазып беруге мүмкіндігіміз бар. Рахмет. Бұл да бір жекелей, тікелей көрсетілген көмек болар еді. Ал енді, құрметті Марат Николайұлы, біздің азғантай ғана уақытымыз бар. Әрине, кейінгінен талқылайтын бұл үлкен мәселе. Дегенмен, осы жерде күні кеше Қазақстан халқына жолданған елбасының жолдауы туралы бір ауыз пікіріңізді айтпасқа болмайтын шығар деп ойлаймын. Барынша өте орынды шара. Халқымызға мәлім, 2003-2005 жылдары мына ұлттық қор туралы өте көп әңгімелер қозғалды. Соның ішінде біраз азаматтар, кәдімгі беделі бар белді азаматтардың өздерінің де ауыздарынан естіген күндеріміз бар. Жаңа халқымызға 15 мың теңгеден 17 мың теңгеден бөліп беру керек, бұндай қор бізге керегі жоқ, жинақтаудың керегі жоқ деген. Ал елбасы кешегі жолдауында осы экономикалық дағдарыстың мына ірі мемлекеттердің бір-біріне санкция жүйесін қалыптастырып отырған деңгейінде тек қана өзінің болашағын ұйымдастыра білген мемлекеттер өзінің халқының бірлікте әлеуметтік деңгейін түсірмей сақтап қалған мемлекеттер ғана бұзып жарып шығады деген елбасы әңгімесін айтты. Бұл әңгімені нақты шаралармен белгілеп отыр. Жолдаудың басындағы 5 шара тапсырма берілген, жолдаудың ортасындағы берілген 7 тапсырма, бұның ішінде атап айтқан кезде жол салу мәселелері, электр желілерін тарту мәселелері,
сонымен қатар тұрғын үймен қамтамасыз ету мәселелері. Бұның бәрі үлкен бағыт-бағдардың үрдістердің бірі. Сондықтан елбасының жолдауын мұқият оқып шығып, қарап, соны іске асыруымыз керек. Рахмет, рахмет. Міне, құрметті Марат Николайұлы, жаңа сіз айтқандай, ешқандай халықтың ұлттық қордың бірде-бір тиіні далаға кеткен жоқ. Ол нағыз халықтың игілігіне жаратылады деген бағдарлама міне қабылданып жатыр. Міне елбасының жолдауы соған арналып жатыр деп айтып жатырсыз. Бәрі де ел игілігіне болсын. Yeah, бұның көрсеткіші бар, мысалы бар. 2007 мен 2008 жылдардағы дағдарыс кезіндегі көмек, қазіргі көмек. Рахмет. Ал енді бүгін студиямызға келгеніңізге көптен көп рахмет. Құрметті көрермендер, осымен бүгінгі депутатын бері хабарымыз аяқталды. Халық қалаулылары халықтың елдің игілігіне қызмет ете берсін. Аман саулықта жүздесейік.